Нұротон партиясы Ордабасы ауданы филиалының аумақтық сайлау комиссиясында 52 кандидаттан тұратын партиялық тізім тіркелді. Оның 36-сы аудандық мәслихат депутаттығына үміткер. Қазіргі таңда 31 праймери жеңімпазы болса, 5-еуі партия филиалының квотасы бойынша. Партия басшылығының тапсырмасы негізінде аумақтық сайлау алды штабы құрылды. Штаб құрамына 16 адам кірді. Сондай-ақ облыстық мәслихат депутаттығына 3 кандидат енгізілді. Нұротан партиясы, Ордабасы ауданық филиалы, республикалық сайлау алды штаппен келісім бойынша жерлік кестені қабылдап бекіткен. Тәуелсіздік мерекесі қарсаңында Нұротан партиясының атынан облыстық мәслихаттың депутаттығына үміткер кандидаттар Айғақ телерадио компаниясының бас директоры Дулат Әбіш, Александровский сад жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Бақтияр Тағаев, Түркістан облыстық жастар ресурстық орталығының директоры Амалбек Өміртай, Ернұр корпорациясының директоры Ерлан Нұрмаханов Шұбарсу ауылының тұрғындарымен, қандастармен кездесу өткізді. Бұл сайлау ерекше сайлау. Бұл алғаш рет осылай өтіп жатыр. Себебі біз оны партиялық тізіммен өтіп жатыр. Өткенде жеке мандаттан жаңағы өтетін болса сайлаушылар жаңағы кандидаттар. Бұл жолы жаңағы партиялық тізіммен өтіп жатыр. Сондықтан сіздерге де таңдау жасауға тура келеді. Таңдауды 5 партияның ішінен мен ойлаймын сіздер сол Нұр Отан партиясына жасайды ғой. Себебі ол партияның жетекшісі біздің елбасымыз. Біздің тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Сондықтан осы бүгінгі күнге жетуге атсалысқан яғни бүкіл ғұмырын өмірін арнаған азамат осында қоныстануларыңызға да осында келіп еңбек билеріңізге осында азаматтық алып осында бала шағаңызды асырап біліміңізді арттырып ой өрістеріңізді мысалға капиталыңызды басқа да дүниетанымызды арттыруға міне сол кісінің үлкен еңбегі болды ғой деп ойлаймын. Ел жанашырлары Нұр Отан партиясының бүгінгі күнге дейін атқарған жұмыстары мен жеткен жетістіктерін атап өтіп, партияның алға қойған 7 бағытын тілге тиек етті. Партия төрағасы Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың сарабдал саясатын жүзеге асырудың негізін айқындады. Сонымен қоса алдағы келе жатқан сайлауда белсенділік танытуға Нұр Отан партиясына сенім білдіріп, дауыс беруге шақырды. Елбасымыз өзі айтты ғой, алдымен экономика, одан кейін саясат деген. Сондықтан елдің әлеуметтік жағдайы бұл Нұр Отанның ең басты бағыттарының бірі деп ойлаймын. Ол жерде барлығы баяндалған, мынаны жалпы кез келген азамат білу керек деп ойлаймын. Жалпы осы жерде бағдарламалар толық қамтылған. Ауыл тұрғындары келген кандидаттарға сауалдарын қойып, алғыстарын жеткізді. Сонымен қатар штаб жанынан өңірдің жас ұрпақтары арасында белсенді үгіт-насихат жұмыстарын ұйымдастыруға арналған жастар қанаты құрылды. Оған Жас Отан жастар қанатының 49 белсендісі жұмылдырылған. Әзірге аудандағы 10 ауылдық округте 70 200 сайлаушы бар.